Камриға автобус айтып өттім, ГАИ маңыратып жатыр ана жақта встречныймен жүргендерді деп. Разворот алып жатыр сразу Камри, сразу разворот алып жатыр Камри, моргать етіп жатыр бәріне. Пропусти, права керек деп жатыр ғой. Права керек екен, права керек екен негізінде ше, встречныймен кеткенде деп маңыратып жатыр деп еді. Сразу права керек болып қалды ғой. Аңғай, бля, встречныймен келе жатқандар, встречныймен келе жатқандар. Аяғымызда бір, екі, үш, төрт полоса болдық. Бағана бесеу едік, төртеу болдық. Мыналар енді бұл жерде осы бес полоса. Мыналар мына встречныймен кетіп бара жатқандар мыналар. Мына артта машина жоқ осылардан басқа. Мыналар, мына біреулер встречный келіп жатқандар бұлар. Мынаның бәрі чисто встречный келіп жатқандар. Қайда бара жатыр деймін да бұлар, жанталас. Мына арттарында бұларда машина жоқ. Правила сақтайтындар сақтап жүріп жатыр правиланы. Мыналар встречный келіп жатқандар бәрі. Ана полосаны қарашы, жаңа жақын тұр ғой машина, жақын тұр ғой пробкада, бля. Уже бір сағаттай болып қалды мына пробкада тұрғанымызға. Қуанышымды ғой, мынандай встречныймен келеді, келеді де қысып жатыр. Мына почти встречный полоса жақ уже жоқ уже. Бір-ақ полосамен қазір фура келетін болса, қысылады. Қалай өтеді, прям поймешь. Қазір мына жақтан біз қалай өтеміз, тоже неизвестно. Қайда барады мынаның бәрі? Мына тағы біреу келеді встречныймен, аварийкасын қосып алып келе жатыр біреу. Мына тоқтады, ана міне келе жатыр енді. Міне, аварийкасын қосып Камри келе жатыр міне. Камри 552 АДМ 05, встречный. Нағып встречный жүресіңдер деймін да, өз пробка болып жатыр, өзіміз пробка болып жатыр. Міне, тұрмыз пробкада, қанша машина тұр мына жақта, бәріміз бір рядқа тығылып жатырмық. Мыналар қайда бара жатыр, мен түсінбеймін. Жігіттер, қай жаққа баратсыңдар? Бәріміз асығып жатырмыз үйімізге, бәріміз үйге асығып жатырмыз. Сонда да мынандай слишком мына дұрыс емес енді. Алматының вождениесі міне, мына пробкада тұрсаң да встречныймен ұрып кіріп жатыр бәрі. Мына Карасайский район, поселок Карасайский район, поселок Елтай ғой, Елтай, Жетісу. Артымыз Бакат, мына жағымыз, артымыз Бакат, короче. Алтын Ордаға қарай кететін жол ғой, Қаскелеңге. Ар жағы былай Талғарға қарай.